Ақын. Жоқ, оны бәрі біледі деп па, оны көбісі біледі уже ақындықты басқа. Ақынсыз, не там, психолог, Психосоматолог. военный, психосоматолог, одан бөлек Морзе тілін керемет білесіз ба? анасыз, Морзе тілін білесіз ба? Морзе тілін білемін, оны айтып тұрсыз. Керемет анасыз. Жоқ. Аспазшы. Ұнатпайды. Аспазды ұнатпайды. Әнші, әнші. Мәссаған, әнші болайын енді. Гүлзира ханым, әнші дейсіз ғой. Әне, осыны қызым айтады да, сіз неге бұны шығармайсыз, көбісі білмейді ғой деп. Бірақ оны мен шығарайын десем, менде арнайы музыкалық мектепті Вокалдан. бітірмегенмін да, просто самоучка дейді ғой. Домбыра тартасыз ғой, иә? Кім айтты? Әкем домбыра тартқан, әкем айтыс ақын, өзі өлең шығарғанда сол маған берілген екен. Сол себептен, Бағила ханым, дұрыс таптыңыз.